Мәжілісте 3 жылдық бюджет бекітілді. Бұған дейін бюджетті ешкінің тулағына телеген депутат Ермұрат Бапидің пікірі өзгерді ме? 27 миллион теңге бір оқушыға осыншама қаражат бөлетіндей қандай білім беріп жатырмыз? Бізге берген, елге берген уәделер қашан орындалады? Министрлер кабинетінде сөзінің пәтуасы жоқ жандар отыра ма? Депутат Бисембаев министрлерге қандай мін тақты? Ал сенатта қандай заң қабылданып, депутаттар қандай сауал жолдады? Армысыздар, эфирде қос болады. Алдымен аңдату. Мәжіліс бюджетті бекітті. Қай салаға қомақты қаражат бөлініп, қайсы қаражатынан қағылды? Бюджеттің жалпы шығыстарын шамамен 40% әлеуметтік мәселелерді шешуге арналған. Біз қорғаныс саласына бөлінетін қаражатты әлдеқайда көбірек бөлуіміз керек еді. Түскі астарына жұмсайтын қаражат бұл. Депутаттар мүгедек жандардың жәрдемақысына қосылатын жыл сайынғы соманы сынға алды. Мүгедектер үшін жыл сайын қосылатын сома бар жоғы 4-5 мың теңгеден аспайды. 8,5 миллион халықтың кредиті бар, ал бюджетінен әр оқушысы үшін 27 миллион теңге бөле салатын еліміздің сыртқы қарызы 28 триллион теңгеден асты қайтпек керек. Бірлесе сенат пен үкіметтің бірге жұмыс жасайтын шаруаларын бірде өзіміз есептейміз. Әйелі қайтыс болып, балалары анасыз қалған ер азаматтар мен жалғызбасты әйелдердің статусы бекітілді. Оларға мемлекеттен қандай көмек беріледі? Әйелден бір екі болып қайтыс болып кетсе, оның екі баласы қалса, олар сол санатқа кіріп, осы жерде бір оларға. Тозығы жеткен құбыр, интернет алаяқтық, алимент әлегі. Қос палатада тағы қандай мәселе көтерілді? Ал қорғаныс заңындағы ерікті адам деген кім? Ерікті адам деген кім? Жалпы кез келген қарапайым қазақстандық ертең елге ешқандай бір құдай сақтасын, бірақ күн туатын болса қайда барады? Мәжіліс үйі 30 қазан 2024 жыл. Мәжіліс спикері Ерлан Қошановтың төрағалығымен өткен жалпы отырыс өтетін залға қарай тек депутаттар ғана емес, түрлі сала министрлері де өтіп жатыр. Тілшілер де мұндай мүмкіндікті өткізіп алмайық деп депутаттармен қатар министрлер кабинетінің өкілдерін де сөзге тартып сауалдарын қоюда. Тек бұл кісілердің қайта шығуын ұзақ күтуге тура келді. Себебі бұл күні мәжіліс залында өте маңызды құжаттар қабылданды. Талқыға түсер тақырыпты салмақты 2025-2027 жылдарға арналған республикалық бюджет және ұлттық қордан кепілдендірілген трансфер туралы заңдар қабылданды бұл күні. Сондай-ақ биржа саудасы мәселелері туралы заңды депутаттар екінші оқылымда қабылдап, Қазақстанның аумақтық қорғанысы туралы заң жобасын ілеспе түзетулермен бірінші оқылымда мақұлдады. Үкімет мүшелерінің бір күндік түскі асының құны бұл. Осылай деген депутат Бисембаев мүгедектерге берілетін жәрдемақыға қатысты қандай мәселе көтерді. Ескі емхананың қасына спорт алаңын салып, ал жөндеу көрмеген мектептің жанына мәдени нысан саламыз. Бюджетті жоспарлауға қатысты депутат Шапалов қандай шындықты айтты? Мәжілісте тағы қандай мәселелер көтерілді? Таратып айтамыз. Алдымен күн тәртібіндегі негізгі мәселеге тоқталсақ, осы күні еліміздің 2025-2027 жылдарға арналған республикалық бюджеті бекітілді. Премьер-министрдің орынбасары, ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаров жоспарлы кезеңде ұлттық қордың таза валюталық активтері 2025 жылы 62,2 миллиард долларды, 2026-2027 жылдары 69,9 78,7 миллиард долларды құрайтынын атап өтті. Республикалық бюджетке алдағы 3 жылға арналған кепілдендірілген трансферттің мөлшері жыл сайын 2 триллион теңге көлемінде айқындалады деді. Макроэкономикалық көрсеткіштердің болжамы негізінде 2025-2027 жылдарға арналған бюджет пен ұлттық қор параметрлерінің болжамы қалыптастырылды. Бұл ретте кірістер 2025 жылы 15-те 6 триллион теңге немесе жалпы ішкі өнімге 10.4% деңгейінде болжанады. Ағымдағы жылдың бағалауымен салыстырғанда өсім 2.9 триллион теңгені құрап, 2027 жылға қарай 18.2 триллион теңгеге дейін немесе 16.4% өсу күтілуде.
Ал республикалық бюджет шығыстары 2025 жылы 25,8 триллион тенгені, 2025 жылдың түсімдері 21,7 триллион тенгені құрайтыны айтылды. Қаржы министрі Мәди Такиев бюджеттің өткен жылдардағыдай әлеуметтік бағытта қалып отырғанын атап өтті. Яғни 2025 жылы әлеуметтік сала шығысы 862 миллиард тенгеге ұлғайып, 9,8 триллион тенге бөлу жоспарланған. Бұл осы саланың бюджет шығыстарындағы үлесі 38% дегенді білдіреді. Республикалық бюджет жобасы күрделі экономикалық жағдайға қарамастан мемлекеттің барлық әлеуметтік міндеттемелерін орындауға мүмкіндік береді. Бюджеттің жалпы шығыстарының шамамен 40% әлеуметтік мәселелерді шешуге арналған. Мәселен, келесі жылы әлеуметтік төлемдері көбейетін болады. Айта кету керек, сондай-ақ депутаттардың түзетулерін ескере отырып, республикалық бюджеттен өңірлерге 7,5 триллион теңге бөлінеді. Мәжілістің қаржы және бюджет комитетінің мүшесі Еркін Әбіл қосымша баяндамасында алдағы 3 жылға арналған республикалық бюджет туралы заң жобасын әзірлеу барысында депутаттар 250-ден астам түзету енгізгенін айтты. Депутаттар көтерген мәселелер әсіресе өңірлердің қажеттіліктері барынша ескерілді. Нәтижесінде 400 миллиард теңгеден астам қаражат маңызды қарай қайта бөлініп отыр деді. Сондай-ақ ол депутаттардың бастамасымен 2025 жылы ауыл ел бесігі бағдарламасын жүзеге асыруға және халықты ауыз сумен қамтуға қосымша 15 миллиард теңге қарастырылатынын жеткізді. Дегенмен депутаттар су мәселесіне келгенде бұл қаражаттың да аздығын тілге тиек етті. Біз барлық ауылдардың барлығын есепке алып 80 миллиардқа жуық қаражатты Аманат фракциясының атынан арнайы отырғыздық. Соның өзінде сіздер бұл бюджеттің жобасында тек 15 миллиард қаражатты ғана қолдап отырсыздар. Сондай-ақ кейбір өңірлер тіпті мемлекет басшысының тапсырмасын ысырып қойып, тіпті жобалық сметалық құжаттардың өзін дайындамаған. Бұл яғни тікелей үкіметтің тарапынан бақылаудың әлсіздігі деп мен есептеймін. Неге олар дайындамаған? Неге мемлекет басшысының тікелей 500 азаматтан асатын тұрғындары бар ауылдардың барлығы сусыз қалу керек? Мәжілістегі саяси партиялардың фракция жетекшілері де заң жобаларына өз бағаларын берді. Аманат, Ауыл, Республика және Қазақстан Халық партиясы фракциялары қолдап, Ақжол фракциясы қарсылық білдірді. Ал жалпы ұлттық социал-демократиялық фракциясы қалыс қалды. Талқылау қорытындысы бойынша екі заңда қабылданып, Сенатқа жолданды. Үш жылдық бюджетті 3 сағаттан аса талқыға салған жиыннан шыққан депутат Ермұрат Бапиді сөзге тарттық. Естеріңізде болса, дәл осы бюджет туралы заң талқыға түскен комитет отырысында депутат бюджет ешкінің кепкен терісіне ұқсайды, алай тартсаң бұлай жетпейді деп тулаққа теңеген еді. Депутат пікірі заң қабылданғаннан кейін өзгерді ме? Үш жылдық бюджет бөлінісі көңілінен шықты ма? Қай сала қалыс қалды, немесе қай салаға көбірек бөлінуі керек еді деп ойлайсыз? Депутаттың өзінен сұрадық. Менің сол пікірім сол күйінде қалды. Бюджеттің қазіргі 38%-на жуығы әлеуметтік саланың шығындарына жұмсалатын болып тұр ғой. Бірақ мен қалай болғанда да қазіргі мынау әлемдегі геосаяси жағдайдың өршіп ұшығып тұрғанына байланысты біз қорғаныс саласына бөлінетін қаражатты әлдеқайда көбірек бөлуіміз керек еді. Осы күні депутаттар тарапынан министрлер кабинетінің өкілдеріне қойылған сауал тым көп болды. 90 оқушы бұрынғы совхоз директорының үйінде оқып жатыр деген ақпаратты жеткізген депутат Аманжол Әлтай мұндай сұмдық мәселе бірінші кезекте шешілуі тиіс деді. Ұлытау облысының Жаңарқа ауданында Мыңадыр деген елді мекенде бүгінгі таңда 90 оқушы бұрынғы совхоз директорының үйінде оқып жатыр. Бұл мәселенің шешімін таппай келе жатқанына жылдар болды. Нақты статистикаға жүгінсек, ауыл балаларында жыл сайын өсім бар. Бұндай болашағы бар ауылды жылдар бойы осылай тар жергепеде қамап қойғанымыз әділетке қайшы деп ойлаймын. Депутаттар әр сауалын сол мәселеге жауапты сала басшыларына қойып отырғандықтан жауапты бірден беріліп жатты. Мәселен, апатты мектеп жайынан Тамара Дүйсенова хабардар екенін айтты. Мен білемін, ол мектептердің барлығы біздің жаңа фондқа келген қаражаттың есебінен қарастырылатын болған. Қазір енді шынында да қорда қаржының жоқтығына байланысты біраз мектептер тоқтап қалды. Бірақ 2025 жылға бұл жоспарымызда бар. Егер де қаржыларымыз уақытында түсетін болатын болса, жалпы бұл мектептердің құрылысын немесе жаңағы күрделі жөндеуін қарастырамыз. Бұл жоспарымызда тұр. Үкімет мүгедектерді әлі де дұрыс қолдамай отыр.
Олардың ең төменгі жалақыдан да төмен жәрдемақысын өсіруге құлқы жоқ. Мүгедектерге берілетін әлеуметтік жәрдемақының көлемі жыл сайын тек үкіметтің 7%-лық инфляциялық индексациясымен ғана өсіп отыр. Мысалы, мүгедектер үшін жыл сайын қосылатын сома бар жоғы 4-5 мың теңгеден аспайды. Бұл осында отырған үкімет мүшелерінің бір күндік таңғасының құны. Республика партиясы фракциясының жетекшісі депутат Айдарбек Ходжаназаров өз айтқандай әлеуметтік саладағы жаңа жұмыс орындары туралы есеп бергенде айдаспанға бірақ шығаратын үкімет отандық өндірушілерге қолдау білдіру керек деді. Үкімет әлеуметтік саладағы жаңа жұмыс орындарды туралы есеп бергенде айды аспанға бір шығарады. Нағыз сапалы жұмыс орындар жаңа зауыт, фабрикалар мен өндіріс цехтары. Неге? Себебі олардың салығының есебінен барлық әлеуметтік нысандар бой көтереді. Жұмыс орындары пайда болады, өнім шығарылады. Ал Қазақстан халық партиясы парламенттік фракциясының басшысы мәжіліс депутаты Магеррам Магеррамов біздің үкімет ұлттық қорға қол жүгірте беретін сүйікті әдетін қою керек деді. Президент 2022 жылғы жолдауында ұлттық қордан трансфертті қойыңдар деп айтқан еді. Ең дұрысы жоспарсыз бюджет бөлінісін реттеу керек деді депутат. Мәселен 2011-2024 жылдар аралығында үкімет Назарбаев зияткерлік мектептеріне жыл сайын саналы салымдар бөледі. Осылайша Қазақстан Республикасының мемлекеттік бюджет аталған мекемеге 689 миллиард теңге бөлді. Назарбаев университеті 2011-2024 жылдары кезеңінде нысаналы жарналар арқылы жан басына қаржыландыру бір білім алушыға орта есеппен 27 миллион теңгені құраған деді депутат. Бұдан өзге де министрлер кабинетіне депутаттар тарапынан қойылған сауал тым көп болды. 2025 жылға дейін 95% жергілікті жолдардың барлығы жөнделу керек еді. Бұл да іскасу не ғайбыл екенімен келісетін шығарсыз. Тағысын тағы жетіп жатыр. Елге берген, бізге берген орындалмаған уәделерді айтып ешкім бетін қызартпай ақ қояйын. Осы орайда сұрақ. Министрлер кабинетінде сөздің бәтуәсі болмауының себебі неде? Және сіздің алда қандай жоспарыңыз бар осының алдын алу үшін? Депутат Зайтовтың сауалына премьер-министр Олжас Бектенов жауап бергеннен кейінде мәжіліс спикері депутаттар тарапынан тағы 30 шақты сауал барын айтты. Сұрақ жауап үшін тағы 40 минут уақыт берілді. Депутат Гауһар Танашева денсаулық сақтау министрі мен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министріне сауал қойды. Көп балалы аналар мен науқас бала бағып отырған аналардың құқын мәжілісте көтеріп жүрген депутат бюджет заңында депутаттар көтерген мәселенің бәрі бірдей ескерілген жоқ деді. Бірінші сауалым осы денсаулық сақтау мәселесі бойынша болды. Екінші сауалымды мен еңбек министрлігіне қойдым. Бұл мәселе неден туындады? Біріншіден, біз қазір сәуір айында заң жобасын дайындап, үкіметке жіберген болатынбыз. Шын айтайын, шешіліп жатқан жоқ. Барлық көтерген көп балалы отбасына қарасты жаңағы ерекше балалар тәрбиелеп отырған отбасыларға, жалғыз басты аналарға және де жетім балаларға қарасты бірде бір сұрақ шешілген жоқ. Себебі қаражат жоқ. Қаражат жоқ, қарастырылмаған. Сонда 25-ші, 26-ші, 27-ші жылға біз бюджет қазір қарастырып отырмыз. Ол жерде қарастырылмайды. Сонда бұл мәселе қашан шешіледі? Осы күні мәжіліс Қазақстан Республикасының аумақтық қорғанысы туралы заң жобасын бірінші оқылымда қарады. Жұмыс тобының жетекшісі Максим Рожин өзінің қосымша баяндамасында кейін бізге арнайы сұхбат бергенде Қазақстанның қорғаныс жүйесіне енгізілген ерікті адам деген жаңа ұғымдарды түсіндірді. Ерікті адам деген кім? Жалпы кез келген қарапайым қазақстандық ертең елге ешқандай бір құдай сақтасын, бірақ күн туатын болса, қайда барады? Ол не істейді? Ол қандай жұмыс атқарады? Ол жұмысты кім ұйымдастырады? Және де оны кім қамтамасыз етеді деген дүниелердің барлығын сол заңға енгіздік. Яғни азаматтар ертең өзін ерікті азамат ретінде мемлекетке мен қорғағым келеді, мен араласқым келеді деген кезде жергілікті атқарушы органға барады. Осы заң арқылы біз қорғаныс министрлігімен қарапайым азаматтардың қарым-қатынасын реттеп жатырмыз деп. Бұл ең маңызды, осы заңның ең қажетті дүниесі осы. Ұзаққа созылған отырыста депутаттар арнайы депутаттық сауал жолдамады. Дегенмен бұдан бұрынғы отырыста бір қатар депутаттық сауалдар болғандын. Мәселен, депутат Болат Керімбек қазақ билері, қазақ билер алқасы секілді атаулармен құрылған түрлі рулық жүзді қоғамдық ұйымдар қаптады. Тіпті ресми тіркелмей-ақ өз алдына оңаша отау құрып, би болып жүргендер де жетерлік. Осы ұйымдарды жұмысын жіті тексеру
беру керек десе, депутат Еділ Жаңбыршин еліміздегі карьерлерде техникалық қауіпсіздік шаралары сақталмай отырғанын тілге тие кетті. Сондай-ақ депутат Магерамов арнайы мемлекеттік алимент қорын құруды ұсынды. Қазақ-Вьетнам қатынасын пысықтайтын заң жобасы сенатқа келді. Цифрлық даму министрі бір топ сенатордың депутаттық сауалына қалай жауап берді. Қазақстанның сыртқы қарызы тозығы жеткен көне құбырлар. Сенатта тағы қандай депутаттық сауалдар көтерілді? Рет-ретімен айтайық. Сенат отырысы осы күні түстен кейін де жалғасын тапты. Таңда басталған жиында сенаторлар Қазақстан Республикасы мен Вьетнам Социалистік Республикасы арасындағы сотталған адамдарды беру туралы шартты ратификациялау туралы заңды қабылдады. Осы жиынға қатыстырылған бас прокурордың орынбасары Ғалымжан Қойгелдиев тілшілердің көп сауалына жауап берсе, сенат отырысына арнайы келген цифрлық дамыту министрі сенаторлардың бірқатар депутаттық сауалына жауап беруге тырысты. Интернет алаяқтық, әсіресе сол қылмысқа қаржы ұйымдарының қатысы туралы сауал көп қойылды. Сонымен қатар депутаттар қайта жалғасқан сенат отырысында депутаттық сауал жолдады. Сенатор еліміздің мемлекеттік қарызының 28 триллион теңгеден асқанына алаңдаушылық білдірді. Енді мен ол жерде жаңа өздеріңіз естігендей мүмкіндігінше үкіметтің көңілін аудару мәселесі, ол жерде жаңа өзіңіздер көріп отырған сияқты 38% бүгінге келіп жатқан шығындардың барлықтары сол бізге кірістердің 38%-ына бара-пар болып тұр. Егер жаңағы шығыстарға есептейтін болса, 24% біздің республикалық бюджеттің шығынымен алып жатқан қарыздарымыз соған сәйкестендіріп тұр. Енді соған байланысты алдымыздағы 3 жылдағы параметрларын қарайтын болсақ, бізде концепция бар 2030 жылға дейінгі пайдаланған. Сол жерде ең жоғарғы шекті көрсеткіші 10% деп көрсетілген. Айта кету керек, екі апта бұрын Сенат Қазақстан Республикасының тұрғын үй саясатында реформалау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңына түзету енгізу үшін мәжіліске қайтарған болатын. Осы заң жобасына қатысты мәжіліс депутаты Ұлықбек Тұмашиновпен шағын сұхбат жаздық. Біз 27 маусымда мәжілісте осы заңды қабылдадық. 237 позициямен. Сенаттан өзгерткен 4 позиция болды. Ол өзгертулер нақтылау ретінде мынау маңызына, сипатына ешқандай қатысы жоқ мәселелер. Біздің қабылдаған заңның тұжырымдамасы мен негізіне мазмұнына ешқандай айырмашылық келмеді. Еліміз үшін бұл заңның қандай пайдасы бар? Бұл жерде әрине жаңа айттық қой, 237 позиция бар, оның бәрін айтып жататын емес. Негізгі новеллаларын айта кетейін. Ол ең бірінші, біз бұл заңның аясында үкімет бізге берген өздерінің ұсыныстарында отбасы банкін ұлттық институт ретінде қабылдап, мына қазіргі жергілікті атқарушы органдан істеп жатқан жұмыстар, қазір бізде кезекке алу, кезекке тұрғызу үйлерді рәсімдеп беру жергілікті атқарушы органдарда. Мына заң қазір президент қол қойғаннан кейін осы новеллардың барлығы және кезекке тұрғызу, рәсімдеу, беру, оның бәрі де отбасы бағытында құрылатын тұрғындарды тұрғын үймен қамтамасыз орталыққа беріледі. Яғни ортақ база отбасы банкте болады. Отбасы банкте болады, ол сонымен қадағаланады бәр жерлерде, бүкіл өңірлердің бәрінде. Жергілікті атқарушы органдар бұл жерде тек қана қарап, онымен қарап отыруға олардың құқықтары бар. Ол бірінші. Енді қазір осы заңның аясында көптеген және заңдар ең бастысы мына қазір бүгінде мен және шығар кезінде адамдардың келіп жатқан сұрақтар мынау жалғанған пәтерлерді жекешелендіру мәселесі болып отыр. Бұл заңның аясында біз осы мәселені шештік. Енді бүгінгі күнде биылғы жылмен қосқанда біздің елімізде 60,000-ға жуық жалғанған пәтер бар. Оның ішінде апаттық үйлердің орын алған пәтерлер де бар. Сол адамдардың мүгедек бала бағып отырған аналар. Иә, бәрі, оның ішінде бәрі бар. Оның бәрі жәнегі әлеуметтік осал топтарға берілген пәтерлер ғой. 2017 жылдан бастаған бағдарламалар осы пәтерлерді, мысалы үшін қазір айтып отырмын, 60,000-ға жуық отбасы отыр. Тұрғын үй саясатын реформалау туралы заң қабылданғаннан кейін тағы қандай ел үшін қуантарлық, тағы қандай жаңалықтар бар? Біз бұны санатқа биыл бір жаңа санат кіргіздік. Ол мына жесір адамдар мен жесір әйелдердің әйелінен айырылған ер адамдар. Ол санат көпшілік түсінбейді.
Егер мысалы өзіңіз өмір жайлы бір артылы апаттар болады да, мысалы күйеуінен айырылып қалған адам, егер қолында екі үш баласы бар, 18-ге кәмелетке толмаған балалар болса, олар сол санатқа кіреді. Және ер адамдар, оларға тіпті қиын, былай өмірге қарап отырсаңыз, әйелмен бірге екеуі ауырып қайтыс болып кетсе, қолында екі үш баласы қалса, олар сол санатқа кіріп, осы жерде біз оларға не бір осы үй кезегіне тұруға мүмкіндік берілді. Яғни бұл санат бізде бұрын болған жоқ. Бұл санат бірге болған жоқ. Жақсы, арнайы уақытыңызды бөліп, сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет. Рахмет. Mm-hmm.